Махаббат тарихы. Киевте осындай атаумен гүл көрмесі ашылды. Бір қызығы мұндағы 10-нан астам композицияны құрауға 30 мың түп хризантема қолданылған екен. Киевтегі тілшіміз Айда Қыдырбайды тыңдайық. Биіктігі 5 метрге дейін жететін балерина, Эйфель мұнарасы, махаббат туннелі құйрық жал төгілген жылқы. Гүлден соғылған сұлу саябақ сізді бірден ертегі әлеміне жетелейді. Оған Киевтің әдемі қызын қосыңыз. Махаббат тарихы деп аталатын гүл көрмесі карантин кезінде еркін қыдыруға болатын қаладағы көркем орындардың бірі. Мұндағы композициялардың барлығы дерлік бақыт гүлден, яғни хризантемадан соғылған. Өте әдемі саябақ. Көктеммен күзде келуді әдетке айналдырғанбыз. Әсіресе қазір алтын күз көрменің ажарын аша түскен. Мұндағы композициялар үлкен шеберлікпен жасалған. Саған қандай композиция көбірек ұнады? Бәрі. Оған айналып тұратын ханшайымдар мен кіреберістегі мүйіз тұмсықтар көбірек ұнады-ау деймін. Ұйымдастырушылар дала сұлуларына соғылған мүсіндердің барлығы дерлік қолмен жасалғанын айтады. Ол үшін 100-ден астам жұмысшы жұмылдырылған екен. В этом году мы высадили 30 тысяч хризантем. Биыл біз 30 мың тал хризантема отырғыздық. Олар миллион бүршік жарды. Гүлдерді әртүрлі сортымен түсі біз таңдаған махаббат тақырыбын аша түсті. Композицияларды құрау үшін ағаш, темір, пластикті де қолдандық. 5 метр металл жақтаулар жасалды. Мысалы, соның негізінде алып балерина айналып тұр. Махаббат тарихы деп аталатын гүл көрме Киевте қазан айының соңына дейін жұмыс жасайтын болады. Ұйымдастырушылар карантин кезінде келушілер саны 100 мыңға жуықтайды деп топшылап отыр. Өйткені Украина бойынша эпидемиологиялық жағдай қазір мәз емес. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми статистикасына сай, COVID жұқтырғандар саны тәулігіне 23785 адамға жеткен. Індеттен бір күнде 614 адам қайтыс болған. Сондықтан 23 қазан мен 8 қараша аралығында Украинаның мектеп оқушылары каникулға ерте шығады. Аида Қыдырбай, Петр Барейко, Хабар 24, Украинадан.